Мені өз еркімнен тыс көлікке тиеп алып қашты. Маңғыстауда 21 жастағы қыз еш жерден әділдік таппай бізге хабарласты. Осыдан 3 ай бұрын өзін алып қашпақ болғандардың әлігінгі дейін бостандықта тайраңдап жүргеніне наразы. Айтуынша тіпті құзырлы орган өкілдері де істі бір емес екі рет жауып тастаған. Жансұлу сол күнгі оқиғаны әлі күнге қорқынышпен еске алады. Оқиғаның қалай болғаны видеоға түсіп қалыпты. Одан қыздың жандаусы шығып қарсыласып жатқанын аңғаруға болады. Екі ер адам көлікке қарай сүйреп апарып тиеп алды. Жәбірленуші мұның барлығын ұйымдастырған өзімнің құрбым деп отыр. Подъезден төмен түсе берген жерімде артымнан жаңағы алпамыс есімді жігіт кеуде тұсынан көшеріп алып, қысып алып, жоғары көшереді. Сол кезде мен қатты қорқып, шошып кетем. Сол бетте мен жерде құлап, жерге сүйреліп, ол әрі-бері мені тартады. Менің аяғымнан көшеріп, автокөлікті ашып, менің еркімнен тыс аяғымды қатты қысып, екеуі екі жақтан мені мал тиеген сияқты машинаға салады. Көлік ішінде Жансұлуға дем жетпей қысылып қалған, тіпті көліктің есігін ашып секіріп те кетпекші болған. Сол үшін оған алып қашушы жігіттер күш көрсеткен. Бұл оқиғаны көрген куәгерлер де бар екен. Олар араша түсе алмағандарын айтады. Мән жайды білу үшін полиция департаментіне байланысқа шығып көрдік. Олар қылмыстық құрам болмағандықтан істі жаптық деп жауап берді. Адам ұрлау дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп, істің мән жайы толық және объективті тексерілді. Аталған іске қатысы бар тұлғалардан жауап алынып, тергеу әрекеттері жүргізілді. Тергеу нәтижелеріне сәйкес, тергеу органы мен іс құрамында қылмыстық құқық бұзушылықтың болмауына байланысты сотқа дейінгі тергеп тексеруді тоқтату туралы шешім қабылданды. Қыз адам өміріне бейжай қараған құзырлы органдарға өкпелі. Тіпті бұл іс бармақ басты көз қыстымен шешілді ме деп те күдіктенеді. Сондықтан арын таптаған адамдар заң алдында жауап бермейінше, мен сотқа беруді тоқтатпаймын деп отыр. Дінмұхаммед Амантай, Мұхағали Нұрболатұлы, Маңғыстау облысы, Түркістан 24.